Нұр Отан партиясы кедергісіз келешек жобасы аясында жаңа мүшелерін өз қатарына қабылдады. Ұлттық ақпараттық технологиялар компаниясының мүмкіндігі шектеулі 4 қызметкері еліміздің негізгі саяси күші саналатын партияға кірді. Оларға мүшелік билеті партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек табыс етті. Жас партиялықтар бірыңғай байланыс орталығында жұмыс істейді. Мұнда мемлекетті қызмет көрсету мәселелері бойынша кеңес беріледі. 26 жастағы Самат үшін байланыс орталығындағы кеңесші қызметі оның еңбек жолындағы алғашқы баспалдағы. Ол күні бойы әртүрлі сауалдар бойынша 500-ге жуық телефон қоңырауына жауап береді. Самат жұмыстан соң үйге арнайы көлікпен жеткізетіндері ыңғайлы дейді. Поступление закона. Елбасы тапсырмасынан кейін жұмысқа қабылдандым. Оған дейін жұмысқа орналасуға қанша талпыныс жасағанымен еш рет шықпады. Жұмыспен қамту орталықтарына да бардым. Олар күте тұр деді. Дүкенге жұмысқа орналастыруға уәде берді. Дегенмен бұл да орындалған жоқ. Қазір ұлттық ақпараттық технологиялар компаниясында 90 кеңесші жұмыс істейді. Олардың 8-і мүмкіндігі шектеулі жандар. Нұр Отан партиясы қатарына қабылданған жастардың бірі Марат Кәрімов, партияға мүше болуды ішкі кедергіні жою, әрі қоғам игілігі үшін қызмет ету мүмкіндігі деп бағалайды. Для меня это как своего рода толчок. Бұл маған өз жоспарларымды жүзеге асыруға, ой пікірлерімен бөлісуге мүмкіндік берді. Тіпті кез келген жағдайда қажетті ақпаратты өзге адамдарға қалай жеткізу керектігін білемін. Жалпы кедергісіз келешек жобасы іске асырылған мерзімнен бері партияның қоғамдық қабылдауына 11 мыңнан астам мүгедек көмек сұрап келген. Мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамту үшін жыл басынан бері еліміз бойынша 440 бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі ұйымдастырылған. Гүлдария Шамұратова, Берік Ақтан, Астана.